алматыда суицид жасамақ болған қыз бүтін бір үйді жарып жібере жаздады өз пәтерінде құлыпталып алған 19 жастағы студент газ пешін ашық қалдырып от шаққан жарылыстан пәтердің сау тамтығы қалмады есігі жолынып, ал терезелері жақтаумен қоса ұшып кеткен тағы бірнеше үйдің есігі бүлінді далаға қарай ұшқан әйнек сынықтар аулада қаңтарлып тұрған көліктерге тиген абырой болғанда балалар алан қайында адам болмаған ал жарлы өлмек болған қыз бет ауызы мен қол аяғы күйіп ауруханада жатыр тәртіп сақшылары бойжеткеннің не себепті суици жасамақ болғанын анықтап жатыр дегенмен 19 жаста жастағы қыздың бұл әрекетіне көршілер таңда отырған жоқ айтуларынша студент бұған дейін де өлгісі келетіндігін айтып талай рет айқайға басқан екен она два дня орала ол екі күн қатарынан өлем деп айқайлады дауысы қабырғадан қатты естілді ақыры қоймаған соң көршілер полиция шақырттық өзі біртүрлі қыз болатын ешкіммен сөйлеспейтін есірткіге тәуелді деп естідік